Бүгін облыс әкімі Бердібек Сапарбаев, Жамбыл цемент өндірістік компаниясы жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры Мұртаза Бұлутайды қабылдады, және екі жақты меморандумға қол қойды. Кездесуде зауыт жұмысының қазіргі қарқыны баяндалып, бірқатар мәселелер көтерілді. Тиісті тапсырмалар да берілді. Былтыр Мойынқұм ауданында орналасқан Жамбыл цемент өндірістік компаниясының өнім көлемі 1,6 миллион тоннаны құрап рекорд орнады. Яғни өндіріс орны 2017 жылы 1 миллион 340 мың тонна цемент өндірсе, былтырғы жылы көрсеткішті 1 миллион 550 мың тоннаға жеткізіп отыр. Бұл Әулиеата жерінің әлеуетін арттыруға үлкен септігін тигізуде. Кездесу барысында аймақ басшысы билік тарапынан әрдайым қолдау көрсетілетінін жеткізіп, басты орында бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі тұруға жеттігін атап өтті. Сіздердің зауыттарыңыздың жұмысыменен таныстым, барлығын көрдім. Сондағы жұмыс істеп отқан жұмысшылардың тарапынан сіздерге ешқандай сұрақ жоқ. Негізінен барлық мәселелер шешілген. Қазіргі таңда біз үшін ең керегі ол енді жұмыс орындары. Қанша дегенмен мың арал үшін 236 жұмыс орнының енді орны бөлек. Екінші мәселе біз үшін сол жұмыс істеп жүрген біздің азаматтарымыздың дер кезінде жалақыларын алу, қосымша сыйақылар алу. Кездесуге мүмкіндік бергендеріңіз үшін алғыс айтамыз. Біз Қазақстандағы инвестицияны қолдау мақсатында атқарылып жатқан жұмыстарға, қолайлы жағдайларға өте қуаныштымыз. Жамбыл облысы бізді әрдайым қолдап келеді. Сәйкесінше біз де лайықты түрде өз үлесімізді қосып жатырмыз деп ойлаймын. Мәселен, былтыр бұрын-соңды алмаған өнім көлеміне қол жеткіздік. Сізге көп рахмет. Өндіріс ошағы былтыр карантинге қарамастан бірде бір жұмысшыны қысқартпаған. Қонақтар биылғы жылдың да жаман басталмағанын жеткізді. Сондай ақ басқосуда маңызды қос мәселе қаузалды. Жолға қатысты түйткілдер мен экологияға тиімді ұсыныстар айтылды. Мұртаза Бұлутай Франциядағы зауыттың 80% баламалы отынды қолданады дейді. Бұл дегеніміз жарамсыз қалдықтарды отынның орнына шағу. Азамат 2,5 жыл уақыт бойы осы жобаны қолға алып, өтініш беріп келе жатқанын жеткізді. Алайда жауаптылар арнайы методиканың жоқтығынан жобадан бас тартып. Мебельдің қалдықтары, пластмасса, сондай нәрселерді өртеп, заводқа қажетті температураны біз жасаймыз. Бір жағынан да экологияға көмек береді. Ол өте жақсы, себебі семен заводтардың пешіндегі температура 2000 градусқа дейін жетеді. Бұндай мүмкіндік басқа индустрияда жоқ. Соған біз міне осы Тибо Демюрте Мырза Қазақстанға келгелі 2,5 жыл болды. Кездеспеген кісіміз қалған жоқ. Қаз бермей бізді қолдаса, біз соны жүзеге асырып, Францияның тәжірибесін Қазақстанға әкелсек. Өз кезегінде Бердібек Сапарбаев аталмыш мәселені бақылауға алуда. 10 күн уақыт ішінде шешуді тапсырды. Егер Жамбыл облысы алғаш болып француз технологиясын жүзеге асырып жатса, онда бірқатар экологиялық мәселелер оң шешімін табады деді ол. Мұнан соң зауыттың жер аумағын ұлғайту бойынша екі жақты келісім негізінде 10 жылдық меморандумға қол қойылды. Фарида Сейілханқызы, Сұлтан Жорабай, Мейірбек Сауранбаев, Жетішетнес.